Қалайсыңдар? Бүгін 13-ші күн. 13-ші күнге де келдік. Ютубта уже 20 шақты видео болды. Бұған жетем деп вообще ойламадым, что Ютубта менде 20 видео болады. 20-сы да влог, 20-сы да өз ойым туралы да. Сон барлығын бөлісіп, Ютубта сондай видео жинайым деп ойламадым. Челленджға үлкен рахмет. Но бүгінгі айтатын әңгіме, что даже әңгіме емес, признание ма, сондай. Қазір біз план қойдық та, қазір бізде минус 30 продажаны жабу керекпіз, яғни біз планнан қалып бара жатырмыз. И бұл нәрсе не үшін? Қазір осындай кезде, допустим, сен бастаған проекттерің атпай жатса, каминкінде, допустим, да, бұл жерде, если сен сол нәрсеге көңілің түсетін болса, көңілің түсет, мынандай круг қой, қара беговая дорожка сияқты, нәтижеге көңілің толмауы да, бақытсыздық қой енді. Тұрады да ол результат, нәтижеге әкелмейді ол нәрсе. Нәтижеге әкелмеген нәрсе, үшінші пункт бұл жерде тағы да грусть. И сенімсіздік қой, и кетеді солай. Сен проектке бақытсыз боласың. Бақытсыз болғаннан кейін ол, конечно, нәтижесіне жеткізбейді одан сайын, потом сенімсіздік, и осы кругтан сен шықпайсың. Если сен ойлана беретін болып, на проекттің жүрмей атқанға бақытсыз болып, ренжіп, сондай нәрсе болса, сен сол кругтан шықпай жүре бересің, асқындыра бересің ол нәрсені. Ал сол моментте просто надо принять, что сенің қолынан пока келмей жатыр, значит, пока саған рано, еще поработай, да, тағы жұмыс істе, методты өзгерті, тағы жұмыс істе дегенде, просто метод өзгерту керек. Не всегда упорство ол рабочая схема, да, бұл жер просто методты өзгерт. Басқа жағынан қарап көр, басқа есіктен кіріп көр, басқа есікті тұтып көр, да, айналып көр, бүйтіп басында бүйтіп майыстырып қарап көр, да. Любой әр подходтан қарап, потому что любой жердің бір тесігі болады. Су сияқты болу керек қой, су деген табылады ғой, тесік кіретін жерде. Сол нәрсе болу керек. Сен бір методпен ұра беріп, нәтиже жетпейді десең, сен ты дурак онда. Потому что сен басқа методты көрмей жатсың, сен тек бір метод қарасың да, тоқылдақ болып бір жерде ұра бересің да, а сен бетон тұрып жатсың, или басқа нәрсе тұрып жатсың, сынбайтын нәрсе, или алмаз тұрып жатсың да, сенде қолынан келмейді. Онда басқаша істе. В любом случае, любой нәрсені сындырып тесуге болады. Бұның барлығын мен өзіме де айтып жатырмын, сендерге де айтып жатырмын. Но көбінесе өзіме айтып жатырмын, потому что ол нәрсені мен камера қарап тұрмын қазір. Мен байқасаңдар, мен камераның тесігіне камераға қарамаймын. Мен өзіме қарап тұрып айтамын. Бұл жерде диалог, яғни өзіммен өзім. Сол үшін мен бүйтіп камера қарамаймын. Если сендерге бірдеңе айтқым келсе, мен камераға қарап айтамын болады. Так что сынбаңдар, басқаша методты көріңдер. Қазір сондай бізде айттым ғой, толқын, непродуктивный толқын болады деп ше, түсетін кеше. Сондай моментте қазір келе жатырмыз. Но біз стараемся мына досканы қатты құшақтап алуға, чтобы доскадан құлап қалмауға, и құлап бара жатқан кезде решение бүйтіп қарауға. Сол үшін сендерді сынбаңдар. В любом случае, қай сала болсын, басында оңай көрінеді, ойнақта оңай табам деген сияқты давай. Даже сетевой маркетингге кірген кезде айтады саған, просто бүйтесің, ақша тез келеді деп. Сосын жұмыс істеп көресің. Олай емес, оказывается, адамдармен сөйлесу керек екен. Бүйту керек екен. Любой жерде сен, в любом случае, тез ақша тауып кетпейсің. Тапсаң табарсың, но это везение, да. Просто повезло. Ну, повезло деген болмайды. Но именно сен всегда, если 3 ай сайын, 6 ай сайын тауып тұрсаң, вот сонда онда ол сен ты заслужил. Сен жұмыс істеп жатсың, сен еңбегінің жемісі. Ставка сияқты ғой, ставкада бір рет келеді да, потом келмей қалады деген сияқты. Сол үшін просто методты өзгертіңдер. Басқаша метод көріңдер. Өздеріңді шабыттандырыңдар, мотивация іздеңдер. Мотивация көп іздеу керек емес. Бұл жерде тек іс-әрекет керек. И сол неден, допустим, сенде бір проблема болса, бір проблеманы шеше алмай жатсаңдар, ол проблемаға тесіліп қарасаңдар, көрінбейді ол проблеманың шешімі, қай жерде. Сол системадан просто шығыңдар, сыртынан бақылаңдар. Сенің өзінің проектің сияқты емес, біреудің проекті сияқты қарап көріңдер. Когда сен сол делаған отношенияны өзгертесің, біреудің проекті сияқты сыртынан қарап көріңдер. Когда біз біреудің проекттерін болғанда ақылсынамыз ғой. Сен дұрыс істемейсің, сен бүйтіп жатсың деп, ал сен менсінбейді, потому что ол ішінде тұр, бірақ сен сыртынан қатені көріп тұрсың.
сол үшін өз проекттеріңе де өз жұмыстарыңа да сыртынан қарап көріңдер, басқаша көзбен қарап көріңдер. И сол кезде решениесі табылады. Кеттік 13-ші күн. You better lose yourself in the music, the more